Жүргізушілер Антон Дукравец пен Жұлдыз Рахмет саяхаттауды жақсы көреді. Олар 10 мыңдаған шақырымды артта қалдырды. Біраз жерге табан тіреді. Бұл жолы бір айдың ішінде бүкіл Қазақстанды аралап шығып, мәдениетімен және бай табиғи құндылығымен танысуға бел буды. Сапар үшін отанымыздың ең қызықты жерлерін таңдадық. Өткен бағдарламада Антон Шығыс Қазақстанның сұлу көлдері, Марқа көл мен Зайсанда болды. Сонымен қатар біз осы өлкенің сырға толы жері, кейін Керіш алқабында болдық. Ал Жұлдыз болса оңтүстік Қазақстанның сакралдық картасын игере бастады. Бірінші күні ақ ол сырға толы Ақмешіт үңгіріне барды. Алда шексіз дала күтіп тұр. Мұның қандай көркемдігі бар деген сұрақ туу мүмкін. Дегенмен мұнда әр саяхатшы өзіне жақын нәрсенін табады. Если по природе говорить, конечно, природа там скудная, но табиғат жайлы айтар болсақ, әрине жұтаң деуге болады. Алайда ол да өзгеше. Қазақстанның оңтүстігінде Мойынқұм шөлінде болдым. На юге я вот был в Мойынқұмской пустыне. Шөл қызықсыз болып елестеуі мүмкін. Тоже это все может быть казаться, что пустыня, она такая неинтересная. Она очень разная. Разная утром. Дегенмен ол әр алуан. Таңертең түнде тоңасың, ал күндіз өте ыстық. Днем ты умираешь от жары. Вот эти вот перепады. Животные, которые приспосабливаются к жизни, к этой. Жолда кездесетін көгалдардың сұлулығы тамсандырады. Юг Казахстана. Она вроде бы пустынная, но встречающиеся оазисы, и настолько они эти красивые оазисы, это удивительно. Бүгін сүру тобы көне Отырар қаласына аттанды. Онымен байланысты шиеленіскен оқиғалар, аңыздар мен тарихи деректер бар. Біз мұның барлығын зерделейміз деген шешімге келіп, көне қалаға бүтін бір бағдарламаны арнадық. Бұл сапар біз үшін тарихқа жасайтын нағыз саяхат. Ол Ұлы Жібек жолынан басталады. Өйткені Ұлы Жібек жолы заманауи Қазақстанның аумағындағы көптеген орта ғасырлық қалалардың қалыптасуына әсер етті. Керуеншілер жолда қолайлы орындарды аялдап, алдымен шағын тұрақтар ұйымдастырған, керуен сарайлар салған. Кейін мұнда елді мекендер пайда болып, уақыт өте олар қалаларға айналған. Арыс пен Сырдария өзендері тоғысатын жерде Отырар көгалы бар. Орта ғасырда бұл жерде бірінен соң бірі үлкен және шағын қалалар пайда болды. Жер-жерде орта ғасырлық елді мекендердің қираған жұртын кездестіруге болады. Бірақ ең әсерлісі Отырар болып табылады. Ерте заманнанна Отырарлық көгал бұл аймақтағы қалалық өркениеттің ірі орталықтарының бірі болған. Археологиялық зерттеулер бұған айғақ. Адамдар бұл жерлерді біздің заманымызға дейінгі бірінші ғасырда игере бастағаны дәлелденді. Орта ғасырлық қалалардың басым бөлігінің тарихы содан басталады. Отырар Ұлы Қайыр ханның есімімен байланысты. Отырар ақсүйектердің тарихымен байланысты. Бүгінде Отырар музейге айналып жатыр, және ол бірегей. Әрине, қонысқа кіре бергенде сіздер кіре беріс қақпасын, бұл көне қаланың қабырғасын, отырарлықтар қорғаған атыс ойығын көресіздер. Талаптауының маңында көне қалашық орналасқан. Ол Шымкенттен солтүстік батысқа қарай 120 шақырым жерде. Жолдағы уақыт шамамен 2,5 сағат. Отырардың географиялық орны қолайлы болды. Бір жағында Орталық Азияның егін көгалдары, екінші жағында Дешті Қыпшақ даласының көшпенділері. Мұнда көп ғасырлар бойы түрлі жұрттың мәдениеттері тоғысқан. Ежелгі қонысты көптеген орта ғасырлық саяхатшылар, ғалымдар мен географтар тілге тиек еткен. Ол жайлы Махмуд Қашғари, Рашид ад-Дин, Рузбихан, Джувейни жазған. Отырар атауын алғаш рет 9-шы ғасырда тарихшы ат-Тараби өз еңбегінде атап өткен. Оған дейін қала Фараб деп аталған. В основании лежит еще Кангюйские поселения. Там столица Кангюйск. Оның негізінде Қанғұй қонысы да болуы мүмкін. Өйткені Қанғұй монетасы табылды. Қалаға шамамен 2000 жыл. Около 2000 лет. Высотой
18 метров. Оның биіктігі 18 метр. Бұл қаланың орталық бөлігі ғана. Оның ауданы 20 гектар. Бұл Шахристан мен Камал. Ал Рабат 150 гектар. Бұл ірі қалалардың бірі. Ол қолайлы жерде орналасқан. Одни из крупных городов, потому что город расположен очень удобное место. Отырар арқылы жол Шашқа, қазіргі Ташкентке, Ферғана мен Соғдыға өткен. Бұл Ұлы Жібек жолының магистральды трассаларының негізгі учаскелері болды. Ежелгі қоныста озат қол өнершілер, саудагерлер, ақындар мен музыканттар орын тепті. Жергілікті базардан барша әлемнің тауарын табуға болады. Осылайша біртіндеп отырар Орталық Азияның маңызды экономикалық және мәдени орталығына айналды. Отырар Орталық Азиядағы көне қалалардың бірі. Араб ақпарат көздерінде Фараб деп аталады. Алғашқы қоныстар 8-ші ғасырда пайда болды. 7-ші ғасырға қарай бұл сарайлар керуен сарайлары мен қалалық ормандары болған қолөнер мен өнердің ірі сауда орталығы болды. Көне қаланы құм жұтып, талшылықтың астында қалғанына көп болды. Бастысы, оның тұрғындары дала өрмекшілері, жыландар мен құршаяндар. Қираған үйінділерге қарағанда кезінде бұл мұқты қамал болғанына сену қиын. Алайда археологтар тапқан қазбалар мен заттарға үңіліп қарағанда ежелгі заманда болған өркениет еріксіз елестей бастайды. Отырарды балшықтан жасалған, биік қабырғалар қоршаған, қалаға тек аспалы көпірі болған, қақпа арқылы ғана кіруге болды. Ғалымдардың есептеуінше, 12-ші ғасырда мұнда 10 мыңға жуық адам тұрған. Қала орталығы Цитадель, онда басқарушы тұрған Шахристан, мұнда ақсүйектер шоғырланған, және Рабат, бұл жерде қолөнершілер мен қарапайым адамдар тұрды. Отырар это один из значимых городов средневековых городов. Отырар Қазақстанның аумағындағы маңызды орта ғасырлық қалалардың бірі. Қала 19-шы ғасырдың соңынан зерттелді. Бірінші зерттеуші Веселовский болды. Кейін 1902-1904 жылдары Черкасов кәсіби қазбалар. Соңыра Қазақстандық археологияның негізін қалаушылардың бірі Ленинградтық ғалым Берштам ірі қазбалар жүргізді. Александр Натанович Берштам один из основателей казахстанской археологии, он ленинградский ученый. Отырарда ұлы ғалым, энциклопедияшы, шығыс философы Әбу Насыр әл-Фараби дүниеге келді деседі. Оның балалық кезі мен жасөспірімдік жылдары осында өтті. Кейін әл-Фараби әлем бойынша саяхатқа аттанады. Өмірінің соңына қарай ол 160-тан астам философиялық трактат жазды. Ол араб мәдениетін шығыста бірінші ұстаз деп атап кеткен Аристотельдің еңбектерімен таныстырды. Екінші ұстаз Әбу Насыр әл-Фараби болды. Отырар нағыз мәдени қазынаға айналды. Онымен атақты астроном және математик Аббас Жаухари, тіл маманы және географ Исаак әл-Фараби, сонымен қатар қасиетті Арыстанбаб есімдері байланысты. Отырар туристерді өзінің құпияларымен қызықтырады. Көп жылдар бойы отырарлық кітапхана жайлы даулар шешілмей келеді. Көптеген тарихшылар кітаптар қоймасы қала қоршауға алынғанда өрттенді деп санайды. Бірақ отырарлықтар көне қолжазбалардың бір бөлігін сақтап қалғанына және олар жердің астында жатқанына сенетіндер де бар. Дегенмен бұл кітапхана болды ма жоқ па екені жұмбақ болып қала береді. Вообще есть предание, но специальный там люди не искали. Жалпы сенім бар, алайда адамдар оны әдейі іздемейді. Бірақ ол болуы тиіс. Өйткені тарихта Александриялық кітапхана бар екенін білеміз. Қазір ол жоқ, себебі отқа оранды. Александр Македонский, там тоже огромная библиотека, которую сейчас мы не имеем, он же сгорел уже. А полно может быть. Отырарда да осындай кітапхана болуы мүмкін. Өйткені мұнда әсіресе қаланың өркендеген жылдары, яғни 8-ші, 9-ші, 10-ші, 11-ші ғасырларда белгілі ғалымдар, теологтар тұрған. Монғол кезеңінен кейін де қала болған. 9-й, 10-й, 11-й, потом после монгольского времени этот город тоже возникал. Кітапхана туралы аңызға қандай негіз бар? Қазақстандық археолог Кемел Ақышевтің сөзіне қарағанда, бұл миф өткен 100 жылдықтың 70-ші жылдарының соңында журналистердің бір өзінің мақаласында жазғаннан кейін пайда болды. Мақаладан үзінді. Отырарда ғалымдар, даналар, өнерлі музыканттар, көріпкелдер, зергерлер қоныстанды. Қалада үлкен медресе, базар, шеберхана, ұстахана, монша мешіттер, қоймалар, дүкендер болды және кітапхана.
маңыздылығы бойынша отырарлық кітапхананы Александриялықпен ғана салыстыруға болады. Археологтар көне кітаптар қоймасын тапқан жағдайда қуанар еді. Алайда әзірге талпыныстары нәтиже бермей отыр. Бүгін бұл болашақта бізге шешуге тура келетін құпиялардың бірі. Оңтүстік Қазақстанға аттанар алдында ауа райы жағдайын ескерген жөн. Жазда мұнда өте ыстық 45 градус. Айналада ағаш та жоқ. Сондықтан тәжірибесі бар саяхатшылар мұнда көктемде келуге кеңес береді. Весна там очень красивая. Там раньше всего все зацветает. Онда көктем өте көркем, онда барлығы ерте гүлдей бастайды, сәуір айында өрік гүлдейді, өте әдемі. Шымкентке жете бергенде, өрікпен қатар алша, шиенің гүлдеп жатқан көзің шалады. Буйство красок, не только белые, там и не только урюк, это алча, это вишня ранняя, вот и... Тарас это еще ну, слабенько, а вот чем ближе туда, чем Кент, и все, и начинается, и там... Жамбылда әлі мұнда емес. Егер адамдар гүлдеген өріктің маңында өзін фотоға түсіріп, бірінші болып әлеуметтік желілерге жариялағысы келсе, онда Шымкентке барған абзал. Шымкент и это делать, потому что не ошибешься, и куча будет лайков, и популярность будет обеспечена. Айта кетейік, біздің экспедициямыздың соңғы жаңалықтары мен жарқын фотоларын әлеуметтік желілерден Across the Kazakhland хэштегі арқылы оңай таба алатындарыңызды ұмытпаңыздар. Ал біз болсақ, көне қаланың қираған үйінділерінде жүруді жалғастырамыз. 13-ші ғасырдың басында отырар Хорезмшахтар империясының құрамына кірді. Мұнда мыңдаған жауынгері бар әскер бет алды. Оның мақсаты империяның солтүстіктегі шекараларын қорғау. 1218 году уже эта территория 1218 жылы бұл аймақ отырар қаласы Мұхаммед басқарған Хорезм мемлекетінің құрамына кірді. Яғни ол жаулап алынды. Хорезмийского государства, возглавляем Мухаммедом. Значит, он завоеван, понимаете, с другими. А поставлен... Қала башысы болып, анасы жағынан жақын туысы Иналшық, немесе түрікше Қайырхан қойылды. Қайырхан. Сол жылы билік үлкен қателік жасайды. Ол отырар тағдырына ғана емес, бүкіл тарихтың дамуына да әсер етті. Қаланың маңғол шапқыншылығы кезінде батырлықпен қорғанғанын мектептегі тарих сабағынан есімізде. 1218 жылы Шыңғысхан сауда керуенін жібереді. Билеуші Инашлық хан, яғни Қайырхан Хорезмшах Мұхаммедтің бұйрығымен қонақжайлықтың барлық заңдарын бұзып, барлық саудагерлер мен елшілерді өлтіреді. Бұл оқиға моңғолдардың бүкіл Орта Азияға шабуылдауына басты себеп болды. Жау отырар қаласын сатқынның қақпаны ашқаннан кейін ғана жаулап алды. Моңғолдар бір кездері бүкіл айналаға дүркіреп тұрған ұлы қаланы жермен жексен етті. Билеуші Қайырхан тұтқында болса да Еуразия жаулаушысының алдында бас имеген. Оның аузына балқытылған күміс құйып, айуандықпен өлтіреді. Осы уақытқа дейін тарихшылар Иналшық ханның әрекеті туралы дауласып, ортақ пікірге келе алмай отыр. Біреулері сол кезде келген елшілерді өлтіру сол заманға сай заңды болды дейді, ал біреулері керісінше ақтап шыға алмайды. Атрасская катастрофа – это нарушение, но... Отырар апаты бұл халықаралық нормалардың бұзылуы, елшінің өлімі. Понимаете? До этого было два раза Мухаммед Шах. Бұған дейін Мұхаммед екі рет Шыңғысханға елшілікті жіберіп, экономикалық, саяси және мәдени байланыстардың орнығуына қуанды. У них будет посольские связи, потом экономические, культурные связи. Басталған апаттың тағы бір нұсқасы моңғол керуіншілері арасында қауіпті ойын бастаған сатқындар да болды. 449 человек был убит. 500 человек. 500 адамнан 449 адам өлтірілді. Одан кейін Шыңғысхан дереу шабуылдамады. Ол екінші рет елші жіберіп, ол да өлтірілді. Посла отправил. Этот посол тоже был убит. После этого только через год. Бір жылдан кейін 19-шы жылдың күзінде Шыңғысхан қаланы қоршауға алды. Және бұл Хорезм мемлекеті үшін соғысқа тікелей шақыру болды. Прямой вызов войне Мұхаммед. Хорезмское государство.
бүгінгі күнге жауаптарға қарағанда сұрақтар көп, тек қана толықтай зерттеу бәрін өз орнына қоюға мүмкіндік береді. Второй вопрос. По счетам, в Атрарии может быть жить 15 000 человек. Екінші мәселе санақ бойынша. Отырарда 15 000 адам өмір сүре алады. Дегенмен Хорезмшахтың әскері 60 000 адам болған дейді. Бұл не екенін білесіз бе? Вы знаете, что такое 60 тысяч? Как они размещались там? Ну, это тоже вопрос. Оларды қалай орналастырды? Бұл да сұрақ. Бұл жерде шындық пен жалған бар. Бірақ цитаделде 15 000 адам орныға алмады. 20 000 человек на этом цитаделе не смогли размещаться. Поэтому здесь надо... Сондықтан да бұл жерде мұқият, абай болу керек. Археологиялық материалдың айтуы бойынша бұл жерде үлкен шайқас болуы мүмкін емес. Археологический материал не полностью доказывает, что здесь была такая грандиозная битва. Құрметті көрермендер, біздің фото жиектемені қайталаңыз атты фото сайысымыз туралы ұмытпаңыз. Ол үшін сізге ежелгі Отырар қаласында суретке түсіп, оны Instagram әлеуметтік желісіне @acrosthekazakhland хэштегі арқылы жүктеңіз. Сіздерді біздің арнамыздың жағымды тосын сыйлары күтеді. Сіз дайынсыз ба? Жалғастырайық. Көпшілік монголдармен болған шайқастан кейін Отырар жер бетінен мәңгілікке жоғалып кетті деп санайды. Дегенмен бұл олай емес, қайғылы оқиғадан 30 жыл өткен соң қала қайтадан жанданды. Те следы пожара, который в городе возник. Қалада пайда болған өрт салдары бәрі де мүмкін монголдардан ғана емес. Өйткені Шахристан мен Рабат үш жүзінде бұзылмаған. Рабат, который люди жили просто люди, он фактически не разрушен. Тек қана билеуші өмір сүрген цитадель, оның өзі барлық жер емес. Не все местах. Там Караханицкий слой многих местах цели. Бірақ толығымен жойылған дейді. Кейбір жерлерде сыртқы қабырғалары сол күйінде қалды. Внешние стены некоторых местах остались по-прежнему. Отырарда Ақсақ Темірдің ұлы Темірдің соңғы күндері өтті. 1405 жылы ол 200 мыңдық әскермен Қытайға жорыққа аттанады. Бірақ шайқас болмады. Сол жылдың ақпан айында Темір қайтыс болады. Неліктен олай болғанын анық ешкім білмейді. Мықты әскербасының қайтыс болуы себебінің ең көп тараған нұсқасы ол Сырдария арқылы өтетіндігі. Мұз өте жұқа болып жүктемені көтере алмады. Темірге қатты суық тиіп, бір аптадан кейін қайтыс болды. Әмір жасырын түрде Самарқандқа жіберілді. Оның ұлы мұрасы үшін мұрагерлері арасында күрес басталады. Осылайша Ақсақ Темір империясының ыдырауы басталды. ...1465 жылдан бастап 1718 жылға дейінгі кезеңде Отырар қайтадан әрі орталыққа айналады. Дегенмен, 17-ші ғасырдың ортасында жаңа қайғы өздерінің жолында барлығын жоятын жоңғарлар келеді. Кейбір ғалымдардың пайымдауынша тағы бір себептердің бірі 17-ші ғасырдың соңында Сырдария өзені бағытын өзгертіп, қаланы сумен жабдықтауды қысқартады. Адамдар Отырардан кетуге мәжбүр болды. Бір ғасырдан астам уақыт бұрын Отырарда археологиялық қазба жұмыстары басталды. Зерттеулер бүгінге дейін жалғасуды. Әрине, қаланың көп бөлігі мәңгілікке жойылды, бірақ сақталғаны таң ғажайып. Видите улицы древнего Отырара, видите древние мечети, и, конечно, особняком в стороне стоит. Сіздер ежелгі Отырардың көшелерін көріп тұрсыздар. Шеттегі ежелгі мешіттер мен үйлер, сол кездегі Рабат аумағында моншалар тұр. Моншалар ол кезде жуынатын жер ғана емес, сонымен қатар ол мәдени орталық болды. Онда адамдар көптеген сапарлар, экспедициялардан кейін келіп, кәдесыйлар, бағыттар кезінде алынғандарды әкеліп бөлісетін, әңгімелейтін. Приносили туда свои сувениры, привозили туда все, что найдено, куплено было во время маршрутов, и делились, рассказывали. Археологтардың айтуынша қаланың ортасында мешіттер мен керуен сарайлары айнала орналасқан үйлер сарай болған. Бұдан басқа отырарлықтардың суармалы егістік үшін өздерінің ирригациялық жүйесі болды. Сондай-ақ кәріз құбырлары табылды. Айта кететін жайт, қазіргі Қазақстан аумағындағы бірде-бір қалада мұндай табылған жоқ. Мы знаем там
мечеть 14-15 века. Біз онда 14-15 ғасырдың жұма мешіті деп аталатын мешіт бар екенін білеміз. Осы қалада үлкен мешіт салынды. Оның қалдықтары табылды. Кстати, следы этих оборонительных... Жақында ғарыштық бейнелер арқылы қорғаныс іздері табылды. Бұл тіпті бір қала емес, отырар оазисінде. Бізге мәлім 40 орта ғасырлық қала бар. Оазисе нам известны около 40 средневековых городов, которые там есть. Кедер, ол Гедір, Алтынтөбе, Ақтөбе, Шықшымайдан, Мардан Құйық, бұның барлығы отырар оазисін құрайды. Составляет большую общность Отрарский оазис. Бүгінде біз Шыңғысхан өзінің жорықтарын бастамаған жағдайда түркі өркениетінің қандай деңгейде болатынын болжай ғана аламыз. Бұл соғыс мемлекеттің дамуын бәсеңдетіп қана қоймай, түркі тайпаларын біртұтас халыққа біріктіруді бәсеңдетті. Сондықтан оңтүстік Қазақстан аумағында көптеген тарихи көрікті жерлер бар, және дамыған инфрақұрылым осы өлке аумағында кедергісіз сапар шегуге мүмкіндік береді. Бұл Шымкент маңы өзінің тарихи, сәулет ескерткіштеріне бай, сәйкесінше Түркістан да бай. Отырар тарихи орталық ретінде көптеген жылдар бойы қазақстандық археологтарды ғана емес, сондай-ақ шетелдік мамандарды да қызықтырады. Өңірді зерттеу жұмыстары өткен ғасырдың 60-шы жылдары басталған және бүгінге дейін жалғасуда. 2001 жылдан 2004 жыл аралығында бүкіл әлемдік ЮНЕСКО ұйымы өз зерттеулерін жүргізді, және ежелгі отырардың өркендеуі бағдарламасы басталды. Әрине, бұл ұзақ процесс. Бүгін біз сіздермен ашық аспан астындағы мұражайды көре аламыз. Табылған артефактілердің бір бөлігі мұқият сақталған. Бұл әрбір турист ежелгі қаланы өз көзімен көру үшін жасалды. Айта кету керек, осыған байланысты көптеген туроператорлардың осы өңірде өз экскурсиялары бар. Оларды сонымен бірге Түркістан, Ахмет Ясауи және Арыстанбаб кесенелеріне барумен біріктіреді. Жолдама бағасы 10 000-нан 100 000 теңгеге дейін болады. Барлығы бағдарламаға байланысты. Әрине, отырарға өз бетімен жете аласыз. Алайда қалашыққа апарар жол шаңды даламен өтетінін есте ұстау керек, және де көптеген көлік иелері осындай сынға дайын емес. Молодые туристы чаще всего аудитория студенческая у нас, да, школьная студенческая молодежь. Жас туристер, көбінесе мектеп оқушылар мен студенттер, кейде олардың визуалдылығы жеткілікті. Правильно выразиться. Сказать о том, что у них как-то вот чувство визуальности. Мен адамдар тереңірек зерттесе екен деп қалаймын. Экскурсия кезінде сұрақтарға әрдайым жауап берілмейді. Если, как я сейчас сказала, там не всегда на все вопросы во время экскурсии даются ответы. Мен осы бағыттың білімге одан әрі терең қарай апарар бастапқы нүктесі болсын деп тілеймін. Отправным пунктом для дальнейшего погружения в знания. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында отырар келушілеріне арналған бару орталығын ашу жоспарланып отыр. Бүгін біздің түсірілім тобымыз мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлының болашақ туристік орталығының негізіне капсуланы қойғанына куә болды. Жаңа өздеріңіз айтқанда, рухани жаңғыру бағдарламасының аясында бүкіл Қазақстанның киелі жерлерін дүниежүзіне көрсетті. Ол экспедиция, ол өте қызықты дүние. Әр түрлісі болады, бір жерде сіздер жазыңыздар, бір шетелдің азаматтарына, біздің жергілікті азаматтар жол берме, бір келеңсі жағдай, ол да керек көрсетсін, біздің өкінішке қоғамызда сонда адамдар да бар екен. Оны да көрсету керек, олар да білсін, өмірді үйтіп жасауға болмайтынын. Қонақтарды сыйлау керек, қонақ емес, өз-өзіңді сыйлауымыз керек. Сол үшін еңбектеріңіз жемісті болсын. Бұл экспедиция тоқтап қалмасын, ары қарай да жалғасы бола берсін. Неге десеңіздер, Қазақстанның кең байтақ жері, әдемі жерлері өте көп. Оның бәрін біз таныстыруымыз керек. Ол біздің, сізбен біздің алға қойған мақсатымыз. Сол мақсатымызға жетуіміз керек. Бүгін біз сіздермен бірге Қазақстан аумағындағы ең ежелгі орта ғасырлық қалалардың бірінде отырарда болып қайттық. Егер тарих сізде ерекше қызығушылық тудырса, онда біз сіздерге Қарамерген, Сайрам, Талхиз, Тараз, Қаялық, Сауран сияқты қалашықтарына баруды ұсынамыз. Бұл ескерткіштер ерекше назар аударуға сай. Ал біз саяхатымызды жалғастырамыз. Әлеуметтік желілерде #AcrossTheKazakhland хэштегі бойынша жаңалықтарды қадағалаңыз. Жақында көрісеміз.